Маңғыстау облысындағы рухани жаңғыру жобалық кеңсесінің өкілдері аймақтағы көне құдықтарды тарихи мәдени ескерткіштер тізіміне енгізуді ұсынып отыр. Елбасы ұлы даланың жеті қыры атты мақаласын жазып, ежелгі өнерімізді дәріптеудің маңызына тоқталды. Бұл бізді қуантады. Бабаларымыз қазып қалдырған шыңыраулар болашаққа мұра ретінде жетуі тиіс, дейді қоғам өкілдері. Көздеріне жылт етіп көрінген суды қағыс қалдырмай кәдеге жаратқан дала еңбекшілері тереңдігі бірнеше құлашқа жететін құдықтарды қазып, халық игілігіне ұсынды. Жанқиярлық еңбекпен, аса шеберлікпен жасалған құдықтар сәулет өнерінің бір сілемі. Қазақ даласында болған құдықтар дүниежүзінің еш жерінде кездеспейді. Деректер Маңғыстау өңірінде 19-шы ғасырдың 20-шы жылдары суы ащы тұщысы аралас 4168 құдық болғанын айтады. Ал бүгінде шөл далада тіршілік көзі болған құдықтардың қаншасының бар екендігі белгісіз. Құдықтардың саны өңірдегі мал шаруашылығына немесе халықтың санына байланысты біресе азайып, біресе көбейіп отырған. Мысалға құдық туралы айтқанда нен айтуға болады? Ол құдық қашан қазылды? Қандай байдың тапсырысымен қазылды? Қазушы шебер кім? Қандай құралмен қазды? Суының молдығы қанша, құдықтың шыңыраудың тереңдігі қанша? Деген сияқты мәселелер өте көп. Осының бәрін зерттеу керек деп ойлаймын өзім. А егер оны қолға алмаса, ол құмның арасында бітеп қалады.